шешен жігіт Абзал Хардиді ортаға шақырамыз. Абзал, кеше Аружан мен өзіңіздің үміткеріңізбен сөзге келіп қалған екенсіздер. Және бүгін студияға келмей қалды. Жақ, сөзге келді. Екі күн негізінде шыға алмай уақыт жетпей қалған еді, бірақ бүгін болмай қалды. Өйткені сөзге келіп ренжіп қалдық деді ма? Жоқ, ондай сөзге келу деген нәрсе болған жоқ. Екі күннен бері келіп шыға алмай ренжіп кетті ше. Жаным ашып кетті мен, обал болды оғыздан. А, қаладан да келмейді, Байсеркеден келеді ше, қаланың сыртынан. Енді оның үйіндегілерді қайта-қайта жібере бермейді ғой. Сонда балаларыңызда барлығы жақсы ма? Жақсы бәрі. Бірақ неге студияға келмей қалды? Білмеймін. Бүгін күндіз сөйлесіп едік негізі, кеше түнде сөйлестік соңғы рет. Кеше барлығы жақсы ма еді? Иә, жақсы еді. Абзал, айтпай жатқан сияқтысыз, жасырып қалып жатқандайсыз. Жоқ, еш нәрсе жасыратын еш нәрсе жоқ. Негізі Аружан ұнап жатыр ма? Иә, нормал. Оны қалай түсінеміз? Ұнап жатыр, иә. Мынар көбейіп кеткен ба? Көбейіп? Бірінші рет отырып отыр ғой. Көбейгенде көбеймеген, керісінше бүгін біраз адам жоқ негізі студияда. Ұзындан көрінгеннен кейін ба, көп адам болып көрінеді екен да. Бұл әңгіме жай айтылып жатыр ма, әлде мен қойған сұрақтардан қашу үшін айтылып жатыр ма? Айтып отырмын ғой, бір особо бір арамызда кикілжің ешнәрсе болған жоқ, ренжісу болған жоқ. Келу керек негізі. Білмейміз. Бірақ рет ортаға шықтыңыздар, оның өзі сізге үміткер болып келген сәті. Одан кейін бұйырмай қалды, жаңа студияға көштік, бұл жерде уақыт жетпей қалды. Бәлкім бізге ренжіп келмей қалды ма екен? Сон қателігім таңертең сұрамаған болып тұр ғой мен. Таңертең қайырлы таң деген жоқ па сіздерде? Жоқ, пока ондай жоқ. Ал негізі сізде ондай бола ма? Ой-ой, кеп тұр ғой. Қош келдіңіз Аружан. Әуелі сізден кешірім сұраймын, екі күн бойы күтіп қалдыңыз, уақытыңызды бөліп келген едіңіз, бірақ бізде ыңғай келмей қалды, сәті түспей қалды, айбетпеңіз, барлығы жақсы ма? Қайырлы таң деген жоқ деген есептемеген кезде араларыңызда қандай жаңалық бар? Барлығы жақсы негізі, кездесіп жүрмін, кездестік, кездесу болды, бірақ өзі іздеп жазбайды көбінде. Іздемейді, жазбайды. Иә, арасында сұрайды. Ну, редко звондамайды, вообще күнде звондамай жүреді да, и аяқ асты звонда қалады, не істеп жатсың деп. Зато звондаймын ғой. Негізі Диана ханым, негізі осы бір апта болды ғой уже. Бір аптада біраз нәрсе болып кетті негізі ше. Не болды? Өзім проблемаммен жүрдім қатты ше. Бірақ сонда да риза болдым, бұл қызға қасымнан кетпеді сол кездерде де. Қандай мәселелер? Машинам тұрған жерінде біреу соғып кетіп қашып кеткен ғой, жоқ болып. Камерада жоқ екен. Мен осы жерден шықтым да, звондадым. Аружан кесей, мен сондай проблемадан келді, жүрді қасымда. Аружан, сіздің мәселеңізді шешуге келді ме қалай? Жоқ, қасымда жүрді, енді бір кездесіп деген сияқты ғой. Енді мен екі жаққа да уақыт бөліп отырмын ғой, машинаға да, Аружанға да деген сияқты. Екеуін де ренжітпеймін дейсіз ғой. Сонымен бірінші күн келіп шыға алмай қалған кезде де екеуміз осы жерден бірге кеттік. Мен сұрап отырмын да, бәрі таныстарымнан звондап, қандай машина жөндейтін жер бар деп. Бәрі білмейміз, бұл да кірісіп кеткен ғой телефонға, отырып алғанда сондай. Іздеп жатыр. Иә, іздеп отыр, риза болдым өзім. Жақсы ғой, кез келген жерде сізді қолдайды. Бірақ бәрібір кім машинаңызды соғып кетті, таба алмадыңыз? Гайге бермедім да оны. Онда біз сәлем жолдаймыз Абзалдың машинасын соғып қашып кеткен адамға. Иә, неге қашасыз? Ұят емес па оңбаған деп. Осыдан кейін бүгін эфирден кейін хабарласыңыз, иә, Абзалға. Иә. Бүгін болт жазып тұр сізге. Бұйыртса. Сіздердің сурет видеоларыңыз бар ғой? Болу керек, иә. Неше рет кездесу болды Аружан? Негізі үш рет кездесу болды. Үш рет бір аптада. Тамаша көрсеткіш біздің Абзал үшін.
керемет. Және мына жақта айтып жатыр, бізде жақында Ақтөре жаңа көлік сатып алды ғой. Ақтөре болуы мүмкін, өйткені студияның жақын жерінде болды дейді де. Ақтөре сіз емес пе? Сіздің көлігіңіз үлкен. Кімді соқса да көлігіңіз, сіздің көлігіңізге еш нәрсе болмайды. Жоқ, енді білмеймін мен қандай десем машинаңыз. Шыны керек, жаңақан дөңгелек размер дәу енді бізде. Может, сен 16 ма балоның? Ақтөреңі соқса мен қамай қалады енді осы жерде. Ол емес железно. Онда Ақтөре емес. Ал енді біздің Абзал мен Аружанға сұрақтар болса, бізде барлығы жақсы дейді, үш мәрте кездесу болды, Абзал маған көмектесті деп жатыр, және сурет видеоны көріп алайық әуелі, одан кейін сіздердің пікірлеріңіз. Қане? Вау! Өте жылы суреттер екен. Жақсы суреттер. Ал сұрақ Нұр Сұлтанда. Қош келдіңіз. Абзалға сұрақта. Абзал, сен кейін үйленгенде Аружанды, жоқ, басқа жарыңды алып кетесің ғой. Атаның мен тұрады, Сарағашта тұрады дегенің ғой. Ол өзім қолымда, сол кездегі ситуацияға қарай. Қаласам осы жерде тұрам, қаласам атанам қолында тұрам. Разница жоқ дейсің ғой. Да. А сіз, мақұл, Абзал қалап қалды, ауылды жерге тұруға қалай қарайсыз? Ауылды жерге қарсы емеспін. Тұрмайсыз ба? Қарсы емеспін. А, қарсы емессіз ба? Сен сол кезде атаныңмен танысып, бүйтіп келін болып үйде. Ондай қаламайсың ба? Ондай. Мысалға, біз ауылдың балдары қалада жүреміз ғой. Осындай біреумен үйленіп, мысалға келінді апарып атсаң, ол железно ауылда біраз болады ғой. Одан кейінгі өмірді айтып отырмын да. Одан кейінгі дальше. Мен қай жерде қалаймын, сол жерде өмір сүремін. Маған ата-анам өзі айтып қойған. Главное, сен аман болсаң, қай жерде болсаң да бәрібір. Енді иә, бәрібір келін болып түскеннен кейін бір немесе екі ай ары кетсе, иә, үйде болып міндет атқарады, қызмет істейді. Одан кейін егер жұмыстарыңыз болса, қалаға, Алматыға көшіп келесіздер. Ал егер Абзал жоқ, қаламыз десе, онда қаласыздар. Жанаған. Тап солай. Мөлдір, Аружан, қош келдіңіз. Енді осы жерде Абзалды көбісі дөрекі деп айтып жатады ғой. Сіз өзіңіз де сол жаққа кішкене ұнап келді дедіңіз, а? Сол қырлары. Кездесіп көргенде қалай екен? Дөрекі ме екен? Әлде басқаша ме екен? Сізге телефонды звондаған кезде алмай қалған кезде ұрысып, ондай болған жоқ па? Звезда вайтет пеш деген? Жоқ, грубо сөйлеген кезі болды. Бірақ ол грубо сөйлегенде мен де басында басқаша қабылдайтынмын. Тоже ренжіп бұл кісіге ше. И бұл кісі артынан түсіндіріп берді маған оның бәрін. Енді сен олай ойлама деп ше. Қалайда мен грубит еткен бетке айта салатын адам, мен көрдім оны. Бірақ мен түсінгенмен, бұны менің отбасым түсінбей жатыр. Сұрақ Альбинада? Мен айтайыншы. Әрине түсінбейді, әрине түсінбейді. Абзал, ол дұрыс емес. Представь, например, достары болсын, бауырлары, әпкелері болсын, бәрі бір дастарханда отырған кезде, сен грубо сөйлесең, олар ойлайды, что сен алақанда қызды ұстап жүрген жоқ деп. Жоқ, ол грубо сөйлеу былай болды ғой, ол қатты грубо емес. Мен өзім күн батып атырды, мен машинаммен апарып тастаған бір жерге, эвакуатормен. И олар істей алмаймыз деп тұр маған. Мына жерден алып кет, мына жерді босат деп тұрды. Мен өзім нервім шығып тұрды. Эфирде отыр. Енді жыныңды қыздан аласың ба? Жоқ, жыныңды қыздан алатқан жоқ. Мен алдым да шығып кетемін, и бұл ренжіп қалады да соған, түсіндің ба? Жанақан, Абзалға тағы сұрақ бар. Қой жүре салшы. Енді сіз қызы ішімен ұнатып атып, бәрі жақсы болып кетіп жатса, енді Ақтөре ұнатсам өзгерем деді ғой. Сол секілді сіз өзгересіз ба? Дөрекі болмайсыз ба? Жоқ, өзгеріс дегенде бірде де нерде біраз өзгеріс туралы темалар кетті ғой. Мен қосыла алмай қалдым, өзім сол жыным шығып отыр еді. Ау, өзгермейтін мынау күн мен түнде өзгеріп, табиғат өзгеріп жатқанда өзгермейтін. Біз сонша кім, біз соншалықты адамбыз ғой. Бұл Абзал Хардидан цитата. Салтанат? Алдында, короче, Абзал маған звондап айтатыр, Аружан мені қызғанып жатыр саған дейді. Қызғанып жатырсыз ба? Жоқ. Сенен қорқып болды, мен айтайыншы.
Облай болды. Ол жерде мен қызғанған, мен көрген жоқ видеоны. Маған дайрыққа келді видеолар, типа, Салтанат ханым, сен Абзал мен суретке түсіп, сол видеоны салып жатыр екен, сен қызғанбайсың ба деп. Мен потом үндеген жоқпын, и мен сестрам жібереді маған шы. Потом, типа, не олатыр дегенде шы. Мен айтам, я, мен Абзалға айтам, ну, хотя мен қызғанып атқан жоқ, мен просто бір ауыз сөз айттым да. Айтсаңыз болады ма деп, или салсаңыздар да кішкене орны мен дегенде ғой. Оны мен түсінгенмен, менің ата-анам, менің нағашыларым, туысқандарым. Көрген жандар дұрыс түсінбейді. Иә. Хорошо, Абзал, алдында өткен туған күндегі қыз туралы біледі ма? Не қыз? Кіммен болды сен сол туған күнде? Басынан былай дұрыстап айтса, не айтып отырсың? Просто мына жерге Аружанға айтқым келіп тұр да. Аружан, менің қызғануым қажет жоқ. Сестраларыңа айтып қоя сал. Салтанат емес, басқа қыздардан қызғану керек. Сырттағы. Неге екенін сұрасам бола ма? Туған күндегі. Туған күнде. Я мында туған күнге кім бар, солар бәрі біледі ғой. Жоқ, осыны айтып берейінші мен осы. Былай болады жалпы. Асхат. Асхат, сен танысың ғой? Мен ештеңе естімедім ондай. Жоқ, былай сияқты осы сен Салтанат бар ғой. Анда осы жерде отырғандарды ажыратып сыртта қосасың ба? Түсінбен. Өзі мен Асхатты группада құттықтап жібердім. Асхат братан, туған күніңмен деп. Сөйткенім Салтанат звондады да, Абзал сені туған күнге шақырып отыр Асхат деді. И мен бардым. Асхат шақырды ма әлде Салтанаттың өзі шақырғысы? Асхат өзі, мен айттым Асхат. Асхат, сен туған күніңмен құттықтап жатыр. И мен группа жазып жібердім. Асхат қабылдады сендердің құттықтауларыңды деп айттым. Содан кейін маған айтты, Абзал шақыр деді. Содан кейін шақырдым звондап. Жоқ, енді шақырды. Өйткені ол қонақтармен қол болса емес еді. Потом сен келген соң енді өз жағдайыңды айтып берсеш. Кіммен қайттың? Айтамын ғой, тоқтасаш енді. И сол жерде енді танымаймын ғой мен. Асхаттың жолдас балдары, достарымен отырдық, сөйлестік. Сөйтсек маған Салтанат келді, қайта-қайта бір қызды келеді де қосады. Анау сені ұнатып жатыр, сені ұнатып жатыр дейді, короче. Мен қай жерде кіммен отырғанымды білемін да, именно сендермен отырып мен бір қызға бүйтіп қарамаймын. Қоя салшы, сен келген кезде, келген кезде сен уже оның образын былай оценка беріп шықтың ғой, полностью ашық киінген әдемі қыз еді. Потом ол қыз маған келді, Абзал маған ұнап тұр деді. Содан кейін иә, егер ұнап тұрса үміткер болып келіңіз, бірақ қазір үміткер бар дедім. Содан соң онда ол қызға жеткізіңіздер, жобада жаңа заң қабылданды, енді үміткер болып келе алмайды. Иә, содан соң өздері былай бөлек шығып кетті. Қайда шығып кетті? Туған күннен кетіп қалды ғой. Иә. Ну, Салтанат қосып. Соны Аружан, Аружанға соны айттым ба? Вот. Сол тұралы, сол қыз тұралы. Кім көрді? Сен көрдің ба екеуміз шығып кеткенін? Салтанаттан басқа бұл дүниені бізде көрдік, Диана ханым. Маржан ханым? Иә, бізде сол жақта болдық қой туған күнде, сол кезде. Еще Абзал бүйтіп айтасың сен, сендердің көздеріңше мен ешқандай қызбен сөйлеспес едім дейсің. Сонда біз болмасақ, сонда басқа нәрсенің бәрін істейсің ба сен? Сен действительно сол қыздың қасынан шықпай отырдың ғой, целый вечер сол қызбен сөйлесіп отырдың. Қойсай, Маржан, сен кәдім сыйлап жүрсем үлкен бір нормальный әңгіме айта ма десем. Жала ғой мыналарың таза. Жала емес, көргенімізді айтатымыз ғой. Қателесесіңдерсің. Санжар үнемі тек қана шындықты айтады ғой. Ал Санжардан тыңдап көрейік. Рахмет, Диана ханым, сөз беріп жатқаныңызға. Негізі прям енді қаншама көп адам болғаннан кейін оның ішінде кім кіммен не істеп жүргенін былай аса нете алмайсың ғой. Бірақ екеуің сөйлесіп тұрғандарыңды я мен көрдім. Биледіңдер. Енді ода тұрған не бар енді? Биледі, сөйлесіп тұрды енді. Саған видеозвонок звондағаны ше? Ол өтірік па? Немен? Саған сол қыздың қасына видеозвонокпен звондағаны. Мен звондадым ба? Білмеймін кім, әйтеуір видеозвонокта тұрдыңдар, отырдыңдар. Енді Абзалды кеште, туған күн кешінде әр қадамын аңдып, зейінмен зер салып жүрген Салтанат барлығын байқаған ғой? Жоқ, Салтанат... Енді ол қыз маған келді ғой өзі. Мен Абзал қандай деп сұрады ғой. Содан кейін мен айттым Абзал, иә? Салтанат, сен мына жерде Абзал сенің бетіңді қайтарғаннан кейін үйтіп енді анандай махаббатпен өшпенділік бірақ қадам дей ма, тура сенікі енді өшпенділік бұл жерде бар ғой. Артына түсіп алып оның каждый не істеді, кімді қандай тамақ жеді, кіммен сөйлесті, барлығын бұл жерде аңдып бар ғой. Өзіңнің сол сезіміңді қазір қарсы қылдырып зачем оны шығарасың? Сен өзің кармологсың, отпусти деп айту керек қой. Сен не үшін отпускать ете алмай жүрсің? Сен өзіңмен жұмыс істеуің керек.
Бір жігітті сен не можешь отпустить. Сен қандай қармолықсың осыдан кейін. Одан кейін ешкіммен бүйтіп ондай ақылымды айтпай қой. Мен о жерден ес нәрсе көрген жоқ. Я сөйлесті көрді. Биледі мен соны ғана айталам. Абрақ енді келіп. Билегенде мен кіммен биледім? Білесің ба, Санжар? Биледім мен көрдім ғой кіммен. Салтанатпен биледім. Жоқ, одан кейін сенің просто о жерде сөйлесіп қалғаныңды салтанат көтер алмай қалды. Өйткен сен вниманиең сол мен сөйлескеннен кейін ол басқаша түсінді де, ал міне саған осылай міне айтып отыр қазір. Әсем, мен түсінбей отырмын да, салтанат сонда екеуің бірге осы жерде қазір ешкімге айтпай отношение құрып жүрсіңдер ма? Сен үміткер келген сайын қызғанасың, қайта-қайта бірдеңені шығара бересің. Сонда сен маған ақыл айтуға хақың бар да, ал қазір мына жерде өзің істеп отқаның не? Не істеп отырмын? Айта қойшы. Не істеп отырмын? Сен стукач деп отырсың да, лишь бы абзалды аружаннан айырып алып, как-то өзіңе қаратып алудың мағынасы, хотя сенің де тоже симпатияң бар абзалға деген. Асема, панда, сен туралы не деп айтты? Бірге тікелей эфирде отырсың деп. Еще плюс өзің ашып отырсың. Сен бұрмалама, мен уже кетіп қараймын. Асема, бұл жобада отырған үшін мен сен сияқты емеспін, и абзалға айтқым келеді. Бұл жобада отырған үшін жауапкершілік бар. Басқа сыртта ешкіммен сөйлесудің қажеті жоқ. Сенде мен көзіме көргенді айтып отырмын. Асема, сен бармасаң айтпай қойшы. Жарайды, мен мына сөзді айта салайыншы. Салтанат, сен осы жобада отырсың да, сенде өзіңде мойныңда деген обязанность бар ма? То, что мен мына жерде отырмын, ешкіммен сөйлесуге болмайды. Сенің тем более үміткерің бар, саған шын ниетпен келген. Ал сен мына жақта қайта-қайта абзалды аласың да қызғана бересің, бір жерге абзалды тыға бересің. Флиртовать етіп жүрсің ғой, қысқасын айтқанда. Біз абзал неше түрлі видеоларда абзал вообще-то бір қызбен қол ұстасып шығып кетті. Мен сол туралы айтып жатырмын. Мен өзімді қосып жатқан жоқпын. Сен бұл жерде қызғанғаннан мүмкін өтірік нәрсені айтып жатқан шығарсың. Мен мұнда айтқым келгені. Жана ханым, мұнда айтқым келгені Аружан қызым. Салтанаттар. Әсемге айтқым келіп тұр, жаңа біз ес алынға шығып едік. Жаңа кетіп қалған үміткермен құшақтасып тұрды. Ау? Жаңа сен кімге салтанатқа әңгіме айтып жатсың? Жаңа кетіп қалған үміткермен далада құшақтасып тұрдың ғой. Доказательствоң бар ма? Мен құшақтасқан жоқпын, мен пока деп айттым. Ақтөре тұрды көрді. Бәріміз жүрдік қой. Ақтөре рас па? Оныңыз рас енді. Я жаңа мына жақта просто мен неге айттым? Көргенімді айттым. Жарнама кезінде, осының алдындағы жарнамада далада жүрген кезде бағанаға кетіп қалған үміткер далада күтіп тұрған екен Әсемді. Бәріміз тұрдық сол жерде, Ақтөреде қасымда тұрды, бәріміз көріп отырдық. Санжар бәріміз шығып екеуі құшақтасып сөйлесіп жүрді. Просто мен неге айттым? Потому что жаңа салтанатқа сондай әңгімелер айтып жатыр да, көшеде бірдеңке деген сондай әңгімелер айтып жатыр. Өзіне тиістілі затты салтанатқа айтып жатыр. Адам өзіне жауап бермей ма? Иә, Диана ханым, шыны керек бір түрлі болып қалдық. Үміткер жаңа келген үміткер келді, далада шықтық, соң келіп қалды. Сонда ол кісі әлі күтіп тұр ма сыртта? Білмеймін, жүр екен, соң бүйтіп кел құшақтасақшы, көрсінші біз деген сияқты қылып не істеді да. Солай айтты ма? Аха, сосын кім Әсем деп кетер емес та, бүйтіп қарап қалдық, соны айтып жатыр ғой Зухра. Мына жерде Зухраға бірінші жауап бере кетейінші, потом ақтарымен сөйлесем. Зухраға айтайын дегенім, Зухра, өзің араласпайтын іске араласпай отыршы. Мен мысалы бізге де келіп жатқан ақпараттар бойынша мен сенің Астанада экс жұбың Ербол мырзамен жүргеніңді қозғап отқан жоқпын ғой, дұрыс па? Енді бұл енді құлаққа сыйымсыз әңгімені айтып жатыр. Құлаққа сыйымсыз емес, сендерді көрген бір адам емес, бірнеше адам да дайректке жазып жатыр. Давай, докажи. Мен қазіргін доказать еттім саған Ақтөремен, ал сен осы сөзіңе жауап беріп докажи. Басқалар айтып көрсінші, осы жерде басқалар не көрді? Асем, доказать ет, давай. Конкретно. Диана ханым, менде айта кетсем бола ма? Жаңа оқиға байланысты. Мына жердегі бәрі давит еткен кезде Асем көзіне жас алған бар еді, сонымен сыртқа шықты. Оны келді, Адик жаңағы әділет утешать етті де, жаңа жылама, бәрі нормально болады, өмір ғой бұл деп. И сол кезде под прикол күліп тұрып айтты, негізі оны серьезно айтқан жоқ. Ақыры мына жерде бәрі көріп алады екен ғой, онда көрсін деді. Басқа ол жерде артық ештеңе болған жоқ, неге сырттағы нәрсені ішке алып кірген кезде андай үстінен қосып сөйлейсіздер деймін да, зачем это вообще надо? Жоқ, хамо, былай ғой, неге ол онда бүйтіп ақыл айтады, бүйтіп кәдімгідей қылып салтанатқа осылай деп. Енді сыртта жылап тұрған көрген жоқ бізде, біз тұрық қой жанде жылап тұр. Екеуі күліп тұрды ғой. Мақыл, енді бұны көріпсің. Жаңа мына жердегі случайын көрдің ба салтанат не істегенін? Неге сендер соңғары айтпайсыңдар? Именно осы Әсемдікін айтып отырсыңдар. Жаңа абзал мына жаққа жындам киген кезде көрдің ғой, құшақта бутишат етіп жатыр ғой. Көрдіңдер ғой, неғып үндемей отырсыңдар, неғып соны айтпайсыңдар? Именно біздікін көріп қаласыңдар. Мына жерде асекем, мына жерде отырып қалай көрмедің? Ондай нәрсені көрмей қаласыздар сіздер.
Маған жақындаған білем, салтанатпен құшақтасқанды көрген жоқпыз. Мына жерде бәріміз отырмыз ғой. Мен көрдім. Қамырақұл, сіз әділетті өзіңіздің досыңыз болғаннан кейін жақтап отырсыз ба? Жоқ, Диана ханым. Диана ханым, рұқсат па? Мына жерде жаңағы сыртта менде де болдым ғой. Бағанан бері үндемей отырмын. Сөйлеп жатсыздар. Зухра, болмайтын нәрсені сен мына жерге келіп, ұшықтырып, халықтың алдында бетіп үндеу салмақ қой. Ол жерде мен де көріп отырмын, мөлдірді, бәріміз сақтөреде болып отырдық. И жаңағы сұлушаға просто әділеттің бір айтқаны бар. Мен оны күттегім. Бірге қайтамыз. Мен күт деп айттым. Сені күт десе, неге сенің қасыңа келмейді? Ол неге? Менің қасымда отырған Зухра, сен тұрда бірінші. Және де, мен айтайшы, Диана ханым, жерде бар. Ерасыл, тұра тұршы, мен айтып алайын. Тұра тұр, мен сөйлеп отырмын. Зухра, мен сөйлеп отырмын. Сен сөйлегенде, мен үндемей тыңдап отырғам. Ол просто Әсемге жақындады, Әсем ренжімеші деді. Мен осылай ыңғайсыз жағдайға қалдырғаныма деді де, просто иығынан ұстап неткен, сендер оны құшақтады деп бір ушығыма өздерінің валетикаларыңды бірінші жөндеп алып, сосын кейін барып біреудің ісіне мұрын тықпақ қойыңдар, мен сендерге айтайын. Бұл жерде бар ғой, адамдар өз достарын ғана ақтайды, жақтайды. Ана күнде мен, история мен мысалы мына жерде никогда Зухра ешкімді жақтаған емесмін. Мен осы жерде отырып біреумен дос болып, или менімен бірге тұратын хамонікі дұрыс емес болса да осы жерде дұрыс емес деп айтқам. Қашан көрдіңдер біреуді осы өтірік жақтағанымды осы жерде? Ешкімді жақтамаған мен бұл жерде. Жо жо, Ерасыл, мен сөйлейтін болсам бағана өзім бауырым шыққан кезде де ештеңке деп айтқан жоқпын, потому что мен білдім, оған ескертіп айттым, осындай әңгімелер болатын да деп ескертіп айттым. Сондықтан мен үндемей отырдым. Ерасыл, былай айтып отырсың ғой, шындық деп, Зухраға үйтіп қатты айқайлауын керек жоқ. Айтамын. Қараш, не деп айтты? Құшақтап несетті, көрсін бізді деп айтты ғой сен. Ол сөз айтылды, менде басқа да куәгерлер бар, жарнамада мен естідім. Барлығы қазір көрсін, ішке айтып барсын, мен сені құшақтап тұрғанымды деп айтқан екен. Оны қалай Ерасыл сіз жоққа шығарасыз? Сол жерде сіздің көзіңіз тұр, өзіңіз тұр. Қазір өтірік айтуға сіз ұялу керексіз. Мен ұялатын ештеңе жоқ, мен естіген жоқпын мен оның нәрсені. Мен өзім тісім ауырып отырдым ана жерде суш. Бірақ ондай нәрсесін мен естіген жоқпын. Мен айтамын ғой, қашан да әділ болыңыздар. Ақиқаттың, шындықтың ғана жағында болыңыздар. Жарайды, рахмет. Мен де біраз дүниені қазір естіп отырмын жарнама кезінде, бірақ әлі аузымды ашып айтпай отырмын. Оны айтсам, сіздер бұл жерде бастарыңызды салбырап, мүлдем ұялып қаласыздар. Қабырғаның да құлағы бар. Естеріңізде болсын. Абзал, сіздерге оралайық, Әсемнің тақырыбы бүгін жабылмайтын сияқты ғой мүлдем. Ол қыз кім? Салтанат айтып жатқан. Мен танымаймын ол қызды. Ол менше салтанаттың андай ойыны сияқты, осылай шақырып алып мені әтеге ұйымдастырып жүрген. Мен оны танымаймын. Салтанат, ол қыз кім? Ол сол туған күнге келген қонақтар. Қонақ қыз. Таныстар. Сол қыз. Асхаттан сұрайық та, Асхаттың туған күнін Асхат біледі. Бірақ енді тақырыпты бастаған салтанат болғаннан кейін соны айтсын. Иә, сол қонақ қыз солармен, сонымен сол қызбен шығып кеттім. Просто соны айтқым келді. Аружан, мен қызғанбай, баса қыздардың қызғансын деп айтып отырмын. Ал енді бұл жұмбақты шешіп көріңіздер дейсіздер ғой. Айтсам болады ма, Диана ханым? Былай да біздің қатысушылар түсінбесін де, енді ол Асхат ағаның туған күніне келіп тұрған былай қонақ қой. Енді мына жақтан келіп тұрған. Біз айтады да, жаңа сен жобалардың несін білмейсің. Сонда біз барамыз да туған күнгеш, былай танысып, мысалы сөйлеспейміз ғой, сонда бізге болмайды, болмайды деп қашып жүрмейміз ғой, дұрыс па? Адамбыз ғой біз, Диана ханым. Мысалы Абзал әшін сөйтпейді. Танысқанша сол кезде көріп қалғанша қол ұстасқан. Енді сіз билемегеннен кейін өзі билейін деген ғой. Жоқ, бұл ситуация, мен түсінемін де, өйткені жоқ, дұрыс қой, енді бізді бүйтіп танысып қояйық деп не істесе, танысуға болмайды бізге, ойбай деп бір жобаны бір андай жаман қылып жібермейсің ғой. Иә, біз енді адам болғаннан кейін ауыз не үшін бір сөйлесуге, танысуға береді. Диана ханым, біз осы жерде отырамыз да бір теманы бастаймыз, иә, айтамыз, интрига жасап қоямыз. Салтанат, сен неге айтпайсың? Ол қызды ұл босының тойында Асхатпен бірге келген қыз деп мысал. Сол қыз Зухра қызғанған қыз, алдында Асхат досыңмен бір қызбен барам деді, бірақ төртінші сол екінші қыз болған сол қыз деп неге ашығып айтпайсың сен? Ақыры бастадың екен осы жерде. Иә, өте дұрыс. Енді ол қызды айту дұрыс емес болды. Мен просто именно басқа қыздармен кетті. Кім мен екен? Сіз енді қараңызшы, басқа қыздар көпше түрде айтып жатырсыз енді. Бағана басқа қыз еді, қазір ол
көбейіп жатыр саны сетінде. Жоқ, басқа қыз, жалғыз қыз, бірақ қыз. Бірақ оның атын айту қажет жоқ. Жоқ, салтанат, жоқ. Сен деген қыздарды қорғайтын жігіт. Жоқ, сен қарашы, жоқ, салтанат. Мен тек қанымында Абзалға айтатырмын. Тоқтат, күтір. Абзалға айтатырмын. Аружанға маған қыздардың қажет жоқ. Баса қыздар менде жүр. Абзалдан сұра. Қыздан емес деп. Ал сен мына жерде қыздың позорын шығарып отырсың. Салтанат, сіз ол Арумен жақсы араласасыз ба? Жоқ. Жоқ, Жанна ханым, мен қыздың атын шығарып отырмын. Онда сен неге айтасың онда? Мен Абзалға қатысты. Сен біреудің артын ашам деп, сол қыздың артын ашып отырсың, білесің ба? Жанна ханым, сен ол теман, ақыры сол қызға жаның ашып тұр екен, онда сен бұл теманы қозғамау қойың керек. Ерасыл, ол қыз отырған жоқ мында, оның басына жауапкершілік жоқ, басқа біреумен жүреді ме, жүрмейді ме? Мында жауапкершілік Абзалда. Болды, мен соны айтқым келіп тұр. Салтанат, сен онымен жақсы араласпасаң, не ақ келіп айтады Абзал маған мынау отыр? Ол мен жай сұрады, мен айттым, үміткер болып келді. Ал сенде уже Жанна хан, айтып өтсем, мына жерде жерге шығып аласыңдар. Мен қосқанда емес, просто кел. Салтанат, сен сондай бір, сен отырдың да келдің де, Абзал, сен басқа қызбен биледің, ол сенмен де биледі. Ал сенмен билемей, ол қызбен кетіп қалғанына сен назданып, сонан кейін не тос? Айтпайсың ба? Сол қыз деп. Не, мен айтып тұрмын, Ерасыл, ол қыз мында отырған жоқ, оның басына жауапкершілік жоқ. Онда Абзал мында отыр, үйленуге дайын ба? Басқа қыздармен жүрмесін деп тұрмын. И Аружанға айтқым келіп тұр. Аружан менен қызған ба? Басқа қыздармен де жүр ол. Салтанат, бұл әңгімені сен бастап отырсың. Сен ана қызға, сен қызды айтып отырсың. Сен енді сол қызды өзің бастап отырсың. Салтанат, сіз бұл тақырыпты не үшін қозғадыңыз, егер соңына дейін жеткізбесеңіз? Мен тек қана қыздың атын айтатын ойым болған жоқ. Сіздің бұл жердегі ойыңыз мүлдем басқа сияқты, ренжімеңіз. Жанна ханым, бұл жерде Абзал тек қана вот. Рахмет, Аружан. Жоқ, қараңыздаршы, бұл жерде Абзалдың үміткері бар да. Енді келмейді емес, келіп жатыр үміткерлер, сіздерге де келіп жатыр барлықтарыңызға. Бірақ үміткері бар адамға үміткер болып кел деп айту сіздің ойыңызша қалай? Мен оны былай айттым. Қазір данный момент үміткері бар. Болашақта егер болмай жатса, келсем болады деп айттым. Міне осындайлар, Жанна ханым, осындайлар құртады, өздері былықтырып алады да сыртта. Келіп отырып деген басқа қылып әңгіме жеткізеді. Ашып айтпайсың ба? Сен кімсің оған үміткер шақырып беретін? Асқаттың туған күніне Абзал неге сен шақырасың? Неге Асқат шақырмайды? Маған менен сұрады, мен айттым, ол осында отыр, тек қана үміткер болсаң ғана сөйлесе аласың деп айттым. Асқат, туған күн сіздікі ғой, сіз бірдеңе деңізші. Сөйлеші Асқат аға. Рахмет. Орын Абзал. Басынан бастасам ұзақ болып кетеді ма, или айта берейін ба? Жоқ, бізге сол басы керек, соңы керек, ортасы керек. Былай болады, в общем, біз отырамыз барлығымыз. Маған кім звондайды, мен соларға айтамын, жақын жерде болсаңдар, келіңдер деп. Панда мен Нұртас звондады, шақырдым, бірақ ауылда болдық деді. Сөйтіп құттықтайды, бірақ чатта құттықтайды. Сосын Салтанат маған айқайлап айтады, мен занят болдым, микрофонмен сөйлесіп тұрғаннан кейін. Салтанат маған айқайлайды, мен айтам, онда шақырсай деймін, болды. Бір жарты сағаттан кейін ба, мен осы жақын жерде жүредім деп келеді. Сен неге үміткерімен келмедің деп едім, үміткерім алыста, Байсеркеде деді. Мен сені құттықтауға бір сағатқа ғана кіріп кеттім деді. Сонымен кіреді төрде, ер адамдар ғана отырады, семейный мен достарым, әйелдер мына жақта, күйеулер мына жақта. Соның арасына барып мен отырғызам. Жақсы араласып бірге бәрі отырады, иә? Дұрыс қой, солай. Нормально отырады. Естественно, енді былай айтайыншы, теледидардан келген бала, енді по-любому видный бала, ол жерде қыздардың, бір қыздың ғана емес, может, бірнеше қыздың көзі түскен шығар. Ол мен оған кінәлі емеспін, Абзал оған кінәлі емес, иә? Біреу-біреуді ұнатқан шығар, мүмкін. Бірақ лично мен өзім естіген жоқпын, что біреу-біреуге барып, маған мынау ұнайды, мен үміткер болып барсам бола ма? Ондай сұрақтар мүлдем естіген жоқпын. Ол бір. Ешқандай видеозвонок ондай болған жоқ. Мен жаңа өзім барып сұрадым Абзалдан, сен видеозвонок вообще біреуге звондадың ба? Ол қалай, қаяқтан шыққан әңгіме деймін де. Ондай әңгіме жоқ. Мен ешкімге звондаған жоқпын дейді. И үшіншіден тағы айта кетерім, қол ұстасып Абзал ешкіммен ол жерден шығып кеткен жоқ. Өзі жалғыз менімен қоштасып кеткенін мен білемін. Ар жағы өтірік. Ол қыз бөлек, оның алдында еще кетіп қалған. Қамрақұл? Осы ғой, Жанна ханым, екі жастың ортасына ес кеткен түседі дейді. Мына жерде Салтанат Абзалға шынымен ес кетіп қалғанда, өзі сыртта біреумен әкеп қосқысы келеді, ұнататын білдіргісі келеді, еще айтады үміткер болып кел деп. А если мына жаққа үміткер болып келсе, бағанағыдай ситуация болады, аласында сен қайтадан ана жерде көміп тастайсың, бұлар бір біреуін таниды ғой, анау мынау деп. Жоқ, не үшін араласасың деймін да біреуінің өміріне? Қосқың келеді, ажыратқың келеді. Если ұнататын болсаң, как она есть, бетін айтпайсың, сен маған ұнайсың и все деп. Хамо, сен либо сен түсінбейсің ба, мен айттым. Ол жоқ, сен Абзал туралы сөйледі, сұрады, мен айттым. Ол осында отырады, тек қана үміткер болсаңдар, ана сөйлесе аласыңдар. А так артық деп. Дальше уже Абзалдың өз басы бар ғой.
Жоқ, біз мен басым болып тұр ғой өзімнің. Көрдің бе? Мен түсінбеймін де, неге біз салтанатын бұтшын жарып отырық, мен жақта бәріміз бар ғой. Неге біз Абзалға айтпаймыз? Сол туған күнге неге үміткеріңді шақырмадың? Неге үміткерің мен бірге бармадың деп, ондай сұрақтар неге қойылмайды? Нұрсұлтан, мен қойдым оған ол сұрақты келген кезде. Неге үміткер мен келмедің? Жоқ, қазір, мысалға, қазір тек қана крайним нәрде салтанат ақ болып тұрды. Басқа бәріміз ангел болып отырмыз нәрде. Жоқ, Нұрсұлтан, сен естіп отырсың. Басқа, сен неге салтанат және мына жерде отырған кезде Абзал қол ұстап шығып баратыр деген кезде неге Диана ханым пока саған сөз бермегенше үндемей отырсың? Мен шындадым, бағана сен де... Потому что мен интеллигентный өзім очередімді күтіп отырдым просто. Бұл жерде интеллигент болудың қажеті жоқ. Көріп отырсың, мына жерде жалаңдау. Асхат, бағана мен айтпай отқан көріп отырсың. Сен қалай үнсіз отырсың мына жерде? Потому что мен білемін, что мен қазір сөз сөйлеймін. Сабыр, Ерасыл, сізге не болды? Жоқ. Наяқта былықтар отыр ғой. Дауысыңызды біріншіден түсіріңіз. Бұл жерде колонкалар жақсы істейді, дауыс жақсы естіледі. Сабыр мен Асхат, сіз Ерасылдан кейін, Ерасыл, сіз Асхаттан кейін сөйлеңіздер. Жарысудың еш қажеттілігі жоқ. Мына нәрсені түсінбеймін де. Сол сары қыз неше айдан бері келе жатыр да? Неге? Тойда Асхат сонымен келеді, жеке досымен кездесуге барған кезде сол қыз келеді, и бүгін келіп алады да сол қызды уже Абзалмен қосады. Неге сол адам тоқтау жоқ? Жоқ, не істейміз енді, ол адамды студияға шақырайық па, Ерасыл? Жоқ, енді сен мына жерде отырып маған ой бірдеме бірдеме деп отырсың да, өзің бастадың, аяғына дейін жеттің. Ерасыл, просто сен анық жерде отырып алып, реально қыздың атына кір келтіріп отырсың. Мына жерде бес факта: Абзал қыздың қолынан ұстап қызбен шығып кетті дейді. Адамдарда неше түрлі сенің секретарың солай жеткізіп отыр. Очертпен сөйлейік, очертпен. По факту, вот қара, шығып кетті дейді да, адамдарда ой болуы мүмкін, жаман ой болуы мүмкін, иә. Сен аласында ол қыз ана жақта жүрген, мына жаққа шыққан дейсің. Просто адамдар до конца может тыңдамай қазір бізді ше. Ол қыздың да атына кір келтіресің ғой сен. Зачем он сені айтып отырсың? Сен соны анда-санда салтанат қайтқа, ол салтанат жеткізіп отыр. Мен қасымда отырмын. Салтанат оны тактично жақсы жеткізіп отырды. Пока сен алып полностью мынау деп айтып. Менің құлағыма үндеу тастап отқан салтанат солай қол ұстасып шықты деген бәрін естідіңдер ғой. Дұрыс па? Естідік. Енді мен оны опровергать етіп отырмын ғой, енді сен мені тыңда. Но сен оның ортасында уже білмей жатып айтып қойдың да, ол мынандай қыз депші. Ол дұрыс емес негізі. Жоқ, мен түсінбеймін. Постоянно туған күнде де, тойда да сол қыз. Қазір тоже түсінбей отырмын да, мына жерде енді салтанат, артық кетсем кешір, сен осы жерде айтасың ғой, маған кел, емдел, бірдеңке деп. Бірақ мына жерде сенің сөзіңе Асхат қарсы шығып отыр да, бірақ екеуің, либо үшеуің ба, төртеуің халыққа көмектесесіңдер, бірақ бір-бірінің сөздеріңе қарсы шығып отырсыңдар. Сендер қалай бір-біріңмен жұмыс істейсіңдер сонда? Оның барлығы өтірік, ондай болған жоқ дейсің. А салтанат болды дейді. Екеуің бір-біріңе қарсы шығасыңдар. Асхат, сен неге өтірік айтып отырсың қазір? Нені өтірік айтып отырсың? Неге қазір өтірік айтып отырсың? Мен көрмеген нәрсем не деп айтамын? Қазір неге өтірік айтып отырсың? Тағы да. Сендер енді бірге жұмыс істейсіңдер ғой. Сен сол жерде көрдің, сен сол жерде отырдың, и қазір өтірік айтып отырсың. Мен болдым. Мен айтқан жоқпын, екеуі вообще айдалада жүрді. Сен абзалда прикол жүрген, сен сол қызбен қайтып. Сен просто махаббат, адам деген жіберу керек. Мәселе махаббат емес, деген мен махаббат айтайын. Санжар, рахмет, не болып кетті? Еш уақытта сіздердің туған күндеріңіз, кешірім сұраймын, бірақ бір тыныш өтпейді. Әйтеуір артынан осындай бір дау дамайды 4 сағат талқылап отырамыз. Анау анаған қарап қойды, анау ананың қолын ұстап қойды, анау анаумен шығып кетті. Дәл қазір білесіздер ме, көрермендер не жазып жатыр? Қосылайықтың қатысушылары бетімен кетті деп жазып жатыр. Сол сөзді естуге барлығымыз бірдей лайықпыз ба? Бұл жағдайда үнсіз отырған әйтеуір Абзал барлығын таңғалдырып отыр. Өзім бір алғаш рет туған күнге барып, екінші рет барғым келмей қалды мынадан кейін уже. Енді бармайтын шығармын мен де. Енді бармайтын шығармын дейді. Иә. Не айтамын ба? Айтып отыр ғой бәрі жан жақтан. Түсінбей қалдым өзім. Нені түсінбедіңіз? Маным, салтанат. Бізге тек қана бір сұрақтың жауабы керек. Сіз сол кеште бір қызбен билеп, ары қарай сол жерден қол ұстасып кеттіңіз бе деген сұрақ? Жоқ. Мен Асхатпен да ойласып, өзім машинамен. Жалғыз өзіңіз кеттіңіз? Иә, жалғыз. Бұның барлығы жала. Конечно. Жанна ханым, Абзалға айтсам бола ма? Абзал енді
білген шарсыз, басыңызға теген шар, кіммен араласу керек, кіммен араласпау керек деген секілді. Туған күнге бардыңыз, бірге отырып тамақ іштіңіз, ертесіне желкеңізден шығарды. Мен бір сұрақ қойсам бола ма? Иә, дейді біздің Абзал. Ол қалай сөзді мүлді? Маған тигізіп айтыпсың ба сен? Жоқ, сізге тигізіп айтатқан жоқ. Кім туған күнге бару керек, бармау керек? Мәселе одан емес қой. Кім туған күнге бару керек деген жоқпын. Кіммен араласу керек, кіммен араласпау керек дедім. Енді араласып мен туған күнге келді. Ол сөз егесін табады. Қысқасы, бұл сөзді Мөлдір салтанатқа айтты. Аружан сұрақ қойсын енді. Жана ханым. Аружан? Бір сұрақ қойсам болады ма? Әрине болады. Асхат мырзаның туған күні қай күні болды? 1 май, мамыр. 1 мамыр күні. Субота. Субота. Сенбі күні. Сенбі күні. Неге? Мен қайда болдым деп. Жоқ, менде бір ойын келіп тұр да. Келесі күні жаңбырлы күн болды ғой, сол. Екі күн негізі бір Алматыда бұлтты ауа райы болды ғой? Иә, сол кезде. Оны неге сұрадыңыз? Просто сол кезде машинасы басқа жерде тұрды да, и соғып кеткен жерде басқа жер. Мен ойладым, есігінің алдында шығар дегенде. Ол басқа жер болды. Бұл кісіден сұрағанда... Былай дейді, сол күні, туған күні мен машинам басқа жерде болды. Мен келесі күні барғам ол жаққа шы, мені шақырды звандап, мен ойладым енді. Байсеркеде енді реально алыс жерді, алыс болғаннан кейін мен ерте шақырып атқан шығар деп ойладым. Хорошо дедім, потом түсіндіріп айтып берді маған, осындай-осындай болды деп. И мен енді ойладым, сол үйінің есігін алды шығар деп ше. Жоқ, мен айтып едім, қайда болдыңыз сонда? Сол киіммен, соны үймен жүрді, мен уже өзім дұрыс түсінбедім. Енді маған соның бәрі есіме түсіп жатыр. Сен машинаң түсі кезде воскресенье соғып кетті ма, жаңбыр жауып тұрған күні? Қашан соғып кеткен? Түнде ма, күндіз ба? Айтсайшы. Сол күн түнде ғой, сенің туған күніңнен шыққаннан кейін түнде. Енді бұл жерде күдіктен күдік, күмәннен күмән туындап жатыр. Сұрақтан сұрақ. Бірақ жауап жоқ. Ең өкініштісі осы. Мен сол кезде қайда болдыңыз деген кезде, ол жерде достарымның үйінде болдым деді. Нәсәлім деле ол жаққа бұл кісі даже адресін өзі білмейді. Потому что... Бұл негізі былай болды. Адресті неге қалай білмейді. Біз машинасын жөндетуге апарған кезде, осыдан 2 күн бұрын, сол кезде тұрсымға... Біреуге айтып атты адресін, осындай жерау деген сияқты, өзі сомнение ұстап айтты. Мен потом ойладым. Айтса қайда болғанды? Айтса қайда болғанды? Қайда болғанды? Енді ол жерде мен... Пссс! Қош келдіңіз? Қош көрдік. На жерде не өліп кетті деп отырмын да. Ар жақта отыр, бақылап отырмын да барлығын. Үміткерге деген сыйластық қайда деймін да. Есіл дейді, Асхат дейді, кеткен жағдайда дейді да. Мен қанша күн болды, бүгін бір жеті болып тұр ровно да, мен танысқаныма. Мен Шымкентке кетіп қалдым, сөйлесіп жүрміз ғой. Иә. Асхаттың туған күнінен кейін бір сутка телефон көтермеді да мысалы. Бір сутка телефон көтермеді, звандайым, телефон алмайды. И содан кейін, бір суткеден кейін өз звандады, короче, звандапсың ғой, не болды дейді да маған. Как будто мен бір, андай бір, өз-өзімді басқаша сезіндім да. И бір нағашым бар менің. Сол қасында жүрді да, 2 күн соң қасында жүрдім, мен айтқаным бір бизнес бар деп. Шымкентте сол бизнесті тындырып келдім да. И айтады да, салтошың не болды дейді да маған. Қасында жүрем, салтошыңа звандасаң не болмайды дейді да маған. Мен айтам, енді алмаса өзім көріп тұрсың, қасында жүрсің десем. Сөйтіп бір сағаттан қайтадан айтады да, салтошы не болды, звандады ма дейді да. Звандаған жоқ деймін да. Короче, Асхаттың туған күнінен кейін 24 ұйықтайды ғой. И екеуміз кездескен кезде аузынан Абзал түспейді да. И бұл жерде одан кейін өткен үміткерлер бар емес па? Иә, бұл жерде Маржан ханым куә, өткенде машинада кетіп бара жатқан кезде не деп айттым мен? Мен неге сіздермен отырамын деп бара жатырмын.
жүрім кеп кетті, сіздерді бір жер мейрамханаға тастап кетті, кетіп қалдым дальше. Дұрыс па? Қайтып келемін деп сізге айттым да, бірақ келген жоқпын. Өйткені менде ыза болды өзі. Намыс, еркек намыс деген. Неге? Кімде болды? Өзімнің қарындасым. Иә, жолдан кімді Айгүл ханым тастап кетті, дальше ары қарап кеттік. Сол кезде айтатын сөзі, сен ана үміткерім сияқты, енді мен не болғаннан кейін жақсы көріп келдім ғой енді. Бітесесің, бітіп ойнап. Анау, короче, үміткерлерін айта берді, анау сияқты болмаш, мен айтам ба, сен үміткерлерін санап жүрген жоқпын ғой мені. Міне, Маржан ханым айтыңызшы, сөйтіп айттым ғой, үміткерлерін санап жүрген маған обидат еді просто. Бұл жерге келу оңай емес, мен 8 ай бойы бақылап келдім деп отырмын ғой. Просто салтанат бар ғой, өзіне не керек екенін білмейді ғой деймін походу. То анаған, то маған, короче, ше, конкретно мен келдім ба шын ниетпен, менде мынандай оқиға болған. Өзім ниетімен ше, бір рет кездессем, екі рет кездессем, үшіншісіне сөз салам, төртіншісінде Құда қаласа мына ораза айы біткен екен той істеймін деп сондай ниетпен келгем. Шыны керек. Мен Шымкентке кеткен себебім срочно кеттім. Әрі өзім жұмысымды, әрі сол жақтағы туысқандарыммен ақылдасайыншы деп, чопачом деген сияқты. Олар айтты, сен жас бала емессің ғой. Үйленетін уақытың асып баратыр деген сияқты. Үйлен деген сияқты. Сен сүйіп тұрсаң, сен екеуің бірге тұрасыңдар, бізбен бірге тұрмайсыңдар деген сияқты. Солай зам. Салтанат ханым сөйлеңізші. Мен алдында машина отырған кезде сен тисе басадың, қолым ұстай басадың, бетім ұстай басадың, мен айттым. Сен алдында көрген шығарсың, мен үміткерім анау двухметровый. Мен ол маған жақындаған кезде. Мен де кетіп қалғаннан кейін айтатын шығарсың, бойымыр тықтырып алғансыз. Сол двухметровый сияқты маған жақындамашы, мен сол кезде сол үшін тоқтаттым. Просто тиіспе маған дедім, болды. Сөзің бөлейші? Сол сөз үшін ғана ренжіп қалмасын да? Сен бар ғой, бірінші ана голосовой деп тұрдың деп айттым ғой, сол кезде сен бетіңді шымшадым, қолыңды ұстадым, сол кезде... Сол кезде ұнамай отырды. Нормально отырған жоқсың сен. Бірақ сен бетіңді шымшадым, қолыңды ұстадым. Өйткені сен таныс емес адам болған соң, сен уважайды екенсің. Ал сен тисе бір кездескеннен, мен сен даже камера қарағанда жоқ, мен сен түріңе қарағанда жоқ, потому что жиіркенішті отырдың. Неге? Өйткені маған ұнамайды олай жақындаған тиіскен. Жоқ, Диана ханым, бірдеңе айтсам болады ма? Жоқ, салтанат саған бәрі болады да, бірақ саған шынай келген үміткерге болмай ма? Сен мына жақта үміткерің мақыл, басқа жігіттермен құшақтасып ойнайсың ғой мысалы, жапысып қоймайсың ғой кәдімгідей абзалға да мысалы. Мына жерде басқа балдарды айтпай ақ қояйын. Бірақ мына үміткерің ренішіме түсініп отыр, неге бұған возможность жоқ, сенде бар. Сонда келген үміткеріңмен бе тисе беремін ба? Сонда мына жерде жігіттерге жабыса бересің ба? Мен мына жерде отырғандар как одноклассники или одногруппники, досым ретінде. Мен саған да, мен саған жақындаймын, сөз айтпайсың ба, жақындама маған деп. Жоқ, енді мақұл, сен түсініп тұрмын. Мына жақта бұл кісіге жестко не қоясың да жаңағыдай, ультиматум жолама деп. Саған бәрі бола береді, соны таңғалып отырмын. Просто мен сол кезде айттым, тек қана ана 2 метрлік жігіт сияқты жақындамашы, просто и все дедім. Жай ғана солай. Оның арғы 2 метр емес, атын айтып бетіп қоюға болмай ма? Атын айттым ғой мен саған. Атын айтқан жоқсың сен. Алтын бек деп айттым ғой. Сен танисың ба оны дедім, 2 метрлік бойы бар деп. Потом Асхаттың туған күніне шыққан соң мен баламен бардым, балам уже шаршап, біз түнгі сағат 3-те баламен бардым, балам ауырып қалды. И біз күндізгі 3-ке дейін ұйықтадық. Сол телефон көтерген жоқпын. Бірақ звондаған кезде сен телефон өзің алған жоқсың. И келесі күні бірақ звондаған кезде, что там не болды, звондапсың ғой деген кезде, сен маған ұрысып бердің. Неге іздеп қалдың ба мені? Эфир үшін іздеп отырсың ба? Мен эфир үшін жүрген жоқ, мен шын үйлейін деп атқан жігітпін деп айттым. Дұрыс қой, мен сөйтіп айттым. Дұрыс. Не айтамын саған? Бірақ сен мен қайдан білесің? Мен дайынмын тұрмысқа шығуға. Мен алдына Ілиясты. Дайын болсаң жүр, қазір кет. Ілиясты алыстықтырдым. Жоқ, мен саған дайын емеспін. Сен эфир үшін отқан адамсың. Мен саған дайын емеспін, саған. Сен эфир үшін өзім дайынмын. Сен реклама қыласың, бір жерлерге апарып сол үшін отқан адамсың сен. Ақша істеп отқан адамсың. Асхат, кішкене тоныңды басып сөйлеші, мен айтайыншы, Диана ханым. Мен айтайыншы. Айта бер, Сухра ханым. Сен қазір мына поведениең өте бір неуравновешенный адамның поведениесі. А ты что? Да, солай. Жо-жо. Диана ханым, айтсам болады ма? Және бұл сөзді тоқтақ түрме, до конца айтылайыншы. Асхат, кішкене сабыр сақтасаң дұрыс болар еді бауырым. Кәдімгідей сен бір екеуің бір үйленіп, бір ажырасып, бір әңгіме болса да сол сияқты айқайлап отырсың ғой. Осы сөзді кім айтады деп күтіп отыр едім. Расымен де Асхат мырза, бұл жерде біз көшеде отырған жоқпыз, далада отырған жоқпыз. Мен сіздің қызғанышыңызды, ашу ызаңызды барлығын түсініп отырмын. Бірақ қазір сіз осылай айғайлаңыз, сізге салтанат солай жауап берсін, неміз қалады? Сәл сабырға шақырам өзіңізді. Жаңа ханым. Иә. Зухра ханым.
Я просто, мен почему бұндай сөздер айтып отырым, потому что бұл кісімен мен өзім лично бір кезде ұрсып қалған болатымын. Қашан? Мен осы проектқа жаңадан келген кезде, мені одноклассниктарым тауып алды, Бесмойнақ ауылында оқыған едім мен 3 жылдай. Сол жерде группаға мені қосты класстастарым. Біздің группада сөйлесейік, сені көргенімізге қуаныштымыз деп. Сөйтіп сол группаға кіріп сөйлесіп отқан кезде, Асхат Мырза ағасы мен кетіп қалған кезде, сол жерге келіп оқыған екен. Мен бұрынғы одноклассник екен, бірақ мен бұл кісіні танымайды екен. Сонымен әңгіме мені даже танымайды да, бірақ не с того, не с сего, мен өзімен өзі ұрсып, боқтасып, WhatsApp желісінде. Я WhatsApp желісінде группада маған сондай жаман сөздер жазғаннан кейін мен шығып кеттім ол группадан. Сөйтіп ренжіп шығып кетіп едім, маған басқа одноклассниктарым жазды. Бұл баланың кішкене грубылау жігіт өзі сондай. Қыздарды сыйлауды білмейтін жігіт деп маған көп адам жазды. Тоқтай тұрыңыз, сөзіңізді бөлейін. Короче, ол сөзің мен дұрыстап неғып толықтырып берейін. Группада отырдық. И Айдос деген кластасымыз былай айтты. Короче, группада осы Асхат бір Назым деген кластасымыз бар. Осы Асхат сен үйленгенсің ба деді маған. Мен үйленіп ажырасқам дедім 2-3 ай тұрып. Не себеп деді? Ол долгая история дедім. Сөйтіп тұрған кезде енді группада отырмыз ғой неде. Сол кезде Айдос Абыханов деген мен досым, кластасымыз сол айтты. Қосылайып па немене соған бармайсың ба Зухраға біздің кластасымызға деді. Мен айттым Зухраға құдай сақтасын дедім. Как раз сол кезде Ерболмен ана Сырашбек мен ана солармен бытшыт болып жүрген ғой қайтып біреудің үміткерінің орнына барып үміткер болып вот сол кезде айтқан мен Зухраға барғанша құдай сақтасын оған бармаймын деп мен. Ал айтыңыз. Енді солайынан айтасыз сен тек олай ғана айтып шектелген жоқсың. Ол жерде кәдімгідей ұрыс жаман сөздер менің адресіме болды. Оның бәрін айтып қойдың. Адресіңізге біз жүрдік группада общий болды жерде. Сен айттың Бердах деген мен танысым, бауырым деп. Кеше Бердахтан сұрадым мен сенің ешқандай бауырың емеспін деп, танымаймын да деді сені. Бердах мен бауырым дегенде мен туған інім бар, сонымен араласады Бердах. Сен бауырым, сен ол Зухра, сол кезде, короче, мынандай тема болды да Инстаграмға мен. Мен айта кетейінші, тұратышы. Асхат, мен мына жерде жаңа айтайын деп отыр да Зухраша. Ол жерде маған адамдар, сенің одноклассниктарың жазды, ол баланың кішкене басы жасамайды деп. Айтайын деп отырған, мен айттым. Ондай затты айтпа. Бұл жерде дұрыс емес депші. Именно қайсысы айтты? Тыңдаса енді, сен тыңда. Сен просто адам қасыңда болмаса не, сен аузыңа келгенде айта бересің ба? Сен артық кеттің деп ойламайсың ба? Зухрадан құдай сақтасын деп. Жазғаныңды жаз, ол жерде немене шын айқын айтып отырсың? Ол сен мнениең жазылды ол, дұрыс ба? Енді өзі қозғап отыр. Ол саған нормально айтып отыр ғой. Культурно жеткізіп отыр. Сен неужели соны нормально отвечать алмайсың? Сен қайтып жеткізгің бар екен енді? Қақай несі айтып отырмын мен? Нормально жеткіз, нормально. Сен телевидениеде отырсың. В любом случае. Қаншама халық қарап отыр бізді. Сен аузыңа келгенді оттап отырсың. Сіз күте тұрыңыз, иә? Мына жақта Аружан қалып қойды. Қақ қойдық қой, не болып кетті? Туған күн барлығына кінәлі. Сіз таныстықты жалғастырасыз ба Аружанмен? Иә, жалғастырамын. Тамаша. Аружан. Таныстық жалғасады, енді келесі жолы жақсы әңгіме болады деп сенейік. Барлығымыз көлік жөнделсін, арақатынас жөнделсін, кездесулер жөнделсін. Көп-көп рахмет сізге, сізді шығарып салайық. Сау болыңыз. Асхат Мырза, мына жаққа жайғассаңыз. Салтанат, сіз келіңіз.